Баршаңызға қайырлы күн. Дәмді кеңестер каналына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен өте дәмді, нәзік, кез келген дастарханның көркін ашатын жидекті чизкейк дайындайтын боламын. Видеоны соңына дейін көріп, каналыма жазылып, лайк басып, пікір қалдырып, менімен бірге болыңыздар. Бұл чизкейктің ерекшелігі арнайы духовкада пеште пісірілмейді, тек қана холодильникте қатырып, осылай күнделікті дастарханға не болмаса мерекелік дастарханға әзірлеп қойсаңыздар болады. Чизкейкті әзірлеуге қажетті барлық ингредиенттерді төменгі описанияға жазып өтемін. Ол үшін ең алдымен біз 240 грамм печеньемізді арнайы оқтаудың көмегімен немесе блендердің көмегімен біркелкі ұсақтап дайындап аламыз. Ұсақталған печеньемізді ыдысымызға салып, оның үстіне ерітілген су моншасында ерітілген сары майымызды қосып, біркелкі қып араластырып аламыз. Печеньеміз бен сұйық майдан әзірленген салманы арнайы қасықтың көмегімен басып, біркелкі қып тегістеп, диаметрі 20 сантиметрлік формаға салып, холодильникке 1 сағатқа қойып қоямыз. Келесі кезекте біз чизкейктің екінші слойын, яғни екінші қабатын дайындауға кірісеміз. Ол үшін бізге 20 грамм желатинді алдын ала суық суға салып ерітіп қоямыз. Желатин бөлме температурасында кемінде 1 сағаттай тұру керек. Енді келесі кезекте 33%-тік сливкимізді қантпен араластырып, миксердің көмегімен әбден қоюланғанша миксердің көмегімен араластырамыз. Сливкиді миксердің ең төменгі жылдамдығымен араластырып, үстіне қант салып, тағы да араластырамыз. Және оның үстіне творожный сырымызды қосып, миксердің ең төменгі жылдамдығымен араластырамыз. Дайын болған салмамыздың үстіне бөлме температурасында тұрған желатинді су моншасында ерітіп, осы қоспамызға қосамыз. Сосын миксердің көмегімен ең төменгі жылдамдықта араластырып аламыз. Екінші слойымызға әзірленген қоспамыз дайын. Осындай қоймалжың қою масса шығады. Оны холодильникте тұрған печеньеміздің үстіне құйып, бетін тегістеп, тағы да 1 сағатқа холодильникке қойып қоямыз. Енді біз чизкейкіміздің 3-ші слойын жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге түрлі түсті жидектер қажет болады. Бұл жерде мен тоңазытқышта қатырылған шие, бүлдірген және клубниканы пайдаландым. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша түрлі түсті жидектерді пайдалансаңыздар болады. Чизкейкіміздің бетіне жидектерімізді әдемілеп, әсемдеп орналастырып, үстіне бөлме температурасында суытылған желемізді құйып шығамыз. Дайын болған чизкейкімізді морозильникте 1 сағат және холодильникте 4 сағат ұстасаңыздар болады. Чизкейкіміз дайын. Сіздермен бірге болған Қарлыға. Каналыма жазылып пікір қалдыра отырыңыздар. Ас болсын.